Менің аты жөнім Сағидуллаева Толғанай Амангелді қызы. 2024 жылы Атырау қаласында бастауыш білім беру мұғалімі біліктілігін алып, еңбек жолымды Атырау қаласының ең үздік білім беру мекемелерінің бірі, номер 34 көпсалалы мектеп гимназиясында бастадым. Бұл мамандық болашақ ұрпаққа сапалы білім беру мен тәрбие беруге бағытталған аса маңызды әрі жауапкершілігі жоғары сала. Бастауыш білім беру – бұл оқушының тұлғалық қалыптасуының алғашқы сатысы. Оқу, жазу, санау, ойлау және қарым-қатынас жасау дағдыларын қалыптастыратын маңызды кезең. Қазіргі таңда сапалы ұрпаққа білім беру ісінде тек теориялық әдістермен шектелмей, түрлі ойын элементтері мен тиімді әдіс-тәсілдерді заманауи үлгіде қолдану өзекті болып табылады. Мен қазіргі төртінші сынып жетекшісі ретінде әрбір сабағымның мазмұнды, қызықты әрі сапалы өтуіне бар күш-жігерімді жұмсап келемін. Жұмыс барысында тәрбие сағаттарына, жарыстар мен олимпиадаларға, сондай-ақ оқушылар және әріптестермен бірлескен іс-шараларға белсенді қатысып келемін. 2 жыл ішінде теориялық әрі тәжірибелік тұрғыдан кәсіби шеберлігімді шыңдаудамын. Бұл мамандықты жүрек қалауымен таңдадым. Болашақта өз ісінің шебері әрі оқушыларының сүйікті ұстазы болу – менің басты мақсатым. Оқушыларға сапалы білім беру – менің негізгі міндетім.